пияз атамыз туралы өзімнің білетінім, атамыз негізігі аты Мұхаммед болған. Мұхаммед бұл енді шаруашылық бойынан шұғылданған, қойларды баққан, мал баққан, сондай бір үлкен шаруа семья болған. Соныменен әпсаналарға, аталардың айтуына қарағанда, Қиуа қаласына қой апарған бұлар. Сол Қиуа қаласына қой апарған уақыттарда бір қазақы үлкен қойларды апарған құсайды, мына Қарақалпақтың қойлары бір жақсы жайлыда өскен ірі-ірі қойлар. Соны апарып тұрса, бір сәудегер бір Қиуана бір сәудегер келіп, қойларың неше теңгеден деп сұраған құсайды. Үш теңгеден деген екен, екі теңгеден бермейсіз ба деген, яқ бермеймін деп жіберген екен, сонан кеткен құсайды сәудегер, алмаймын деп. Соныменен базарды аралап, жаңағы сәудегер қайттан келген құсайды, бұның қойларынан жас қой жоқ. Үш теңгеден берсең, үш теңгеден бере ғой, алайын деген екен, төрт теңгеде жіберіпті біздің атамыз. Соныменен жаңа үш теңге деп едіңіз қой, үш теңгеден береміз деп едің деп, жоқ деп, төрт теңгеден деп, оның жаңа сәудегер және неғылып қалып, қайттан алмаймын деп кетіп, айналып келсе, бұл қойлар жақсы көріне берген бұл. Соныменен қайттан келіп, ал жаңа төрт теңгеден берсең бере ғой деген екен, бес теңге деген құсайды біздің қар. Соныменен сол сәудегер, бұл пияз екен, бір қабығын ашсаң, екінші қабығы оның ашы, пияз екен деп сөйтіп, бұл келісімге келін бір адамдар деп келісіп, әйтеуір кейінде жаңағы қойларын алған құсайды. Сонымен бұл лақабы пияз болып кеткен деп айтады біздің атамыздың. Болмаса негізгі қойылған аты Мұхаммед болған біздің әкеміз, атамыздың. Сондай әпсаналар бар біздің атамыз туралы. Сонымен бұл Ахымбет ақынның қолына тәрбие алып, сондай дін адамы болған. Папам айтатын еді, оларда әкесінен екі бала қалғанда өзі, папам және інісі. Оны інісі де 30 жасында қайтыс болып қалды. Енді қарасаң, бәлкім атамның жалғыз баласына ізіне сонша баланы біздерді берген шығар деймін да, енді бәрі. Қызлары, балалары папамның жолын дауам етіп отырыпты. Міне, Нөкіс қаласында менің ең үлкен ажыпам Азиза Пиязова жұмыс істеп жатқан болса үлкен театрда. Ал Алматы қаласында, міне, Қазақстан Республикасында менен кейінгі сіңілім Лиза Пиязова, Марал Пиязова, кейін ең үлкен ағамның баласы Тимур Пиязов жұмыс істейді ол жақта. Лиза сол жақта Алматыда театральный институтта оқып, сол жақта жас тамашагерлер театрында жұмыс істеп қалды. Қазір оның 5 баласы бар, 1-2 ұл, 3 қызы бар. Солардың ең үлкен ұлы да үлкен Астанадағы театрда жұмыс істейді. Көп киноларға түсті Әбілмансур Сериков. Екі қызы болса, қазір өзінің, ол да олардың ата-анасының кәсібін давам етіп, театральный институтта оқып атыр, актерлық бөлімінде. Лизаның күйеуі болса, Әбеке, енді оны Қазақстан, өзіміздің Қарақалпақстанның бәрі таниды. Бауыржан Шауда, Нысанада, соларда істеді. Марал ақынды айтатын болсам, ол қазір Қазақстандағы Қуыршақ театрында істеп жатырды. Оның күйеуі де Алтай Тәуекелов, екеуі бірге екі ұл тәрбиелеп жатыр. Екеуі де бірге сол Қуыршақ театрында істейді. Енді бір уақияны айтып берейін, маған Қазақстанға барып келген бір ағай айтты. Сен Пиязовтардың шаңырағынансың ба деді. Кімнің қызысың? Зейнел Пиязовтың қызымын дедім, сөйтіп. Олай болса мен Алматыға бардым деді, сөйтіп. Қуыршақ театрына спектакльге кірдім, кірген кезімде деді. Бір екі қыз деді, сондай жақсы ойнады, главный рөлді ойнады деді. Сөйтіп қарап отырсам деді, қасыма біреу келіп деді. Мына қыздар Қарақалпақтың қыздары деп айтты деді. Сөйтіп бір жағынан қатты қиналдым деді. Не үшін осындай күшті актерлар Қазақстанда жүрді, біздің екі Қарақалпақтың қызы. Ол екі Марал деген қыз еді. Біздің Марал және Марал деген қызы бар еді, группасында оқыған, Ташкентте оқыған. Сөйтіп бір жағынан қуандым дейді.
сол главный рольдерді біздің қарақалпақтың қыздары ойнап атқанға дейді. Маған мақтаныш болды дейді, сондай сенің қарақалпақстаның, сенің жерлестерің деген кезде дейді. Сондай қуандым дейді, біздің қыздар дейді, ол жақта да біздің елдің абырайын көтеріп жүр екен ғой деп дейді. Лиза да, Марал да Қазақстанға минет сінген көркем өнер қайраткері деген құрметті атағы бар. Кейін папаммен бір әр жылы біздер папам бар кезде Алматыға барып демалып қайтатын еді папам. Сонда папаммен барған кезімізде бір күні Лизаның театрына барғанбыз. Папа жүр спектакль көрсетейін деп. Сөйтіп екеуміз кіріп барғаннан үлкен актерлар тұрған екен. Бәрі біздерге қарап бұрылып қаратты. Лиза барды да, мынау менің әкем деп таныстырып атырет. Содан бір үлкен аға келді, аға деді, мен сізді деді, сізбен бір отырып сөйлесейін деді. Сөйтіп мынау менің үлкен қызым деді, таныстырды менді, бұл да театрда істейді деп. Сөйтіп екеумізді бір кішкене бір жерге апарды. Сөйтіп отырып сөйлескен кезде айтты, аға деді, мен деді, мына сіздің қызыңызды деді, Лизаны көріп деді, мен бұндай адамды көрген жоқпын деді, қалай деді, сіз бұлар тәрбиелағансыз деді. Сондай деді, Қарғалпақтан келді деді, біздің театрға деді, көп нәрселерді үйретті бұл қыз деді. Қалай үлкен адамды сыйлауды, қалай қай жерде қалай отырып тұруды деді. Шымкентке ойын қоюға барғанымызда деді, ол деді, үйіне жақындағаннан үстіне киім киіп, басына орамал тартып алды деді. Ау, Лиза, сен неге өзгердің дегенде, ау, мен қазір енемнің үйіне барамын ғой деп айтты деді. Бізде дәстүр сондай. Енді соған олар хайран қалып қалғанда сөйтіп айтты, папам айтты, расын айтайын мен деді. Сонша 9 балам бар деді, 5 қыз, 4 балам бар деді, бірақ деді, мен қашан көрсең командировкада жүретін едім деді. Себебі театрдың жұмысы сондай. Бір күн үйде болса, 4 күн, 5 күн болар үйде, 3 ай, 4 айлап театр командировкада, гастрольларда жүретін еді. Бұлардың тәрбиесін анасы берді деді. Со анасына рахмет айтам деді. Пиязовлар шаңырағының анасы, Қарақалпақстан Республикасына минеті сіңген мәдениет қызметкері Інжігүл Сабуроваға көпшілік аналар хауес етсе арзиды. Соған қарамастан, бұл инсандағы кішіпейілділік, адамларға болған хүрмет, сыйластық, сабыр тақат еш өзгерген емес. Шайыр Әжнияз бабамыз айтқандай, абадан дұр оңлы солың, жетеді әр жерге қолың, болса жеделі мәрт ұлың, кеулің бәлен тауға мексер. Інжігүл апаға болса, ұл жаратушымыз бір емес 4 палуанды, 4 мәрт ұлды ұнам еткен. Олар әр бір табысында ата-анасының кеулін таудай көтереді, бірақ ана ешкімді менсінбей мақтанып кеткен емес. Әлбетте өмірде ер жетіп қамалға келгенген әр бір қыз бала өзінің теңесін тауып шаңырақ көтергісі келеді. Солар қатарлы біздерде қожайынымызбенен шаңырақ көтергенімізге де 35 жылға шамаласты. Сол уақыттан берлі 4 ұлды, 2 қызды тәрбиелеп қамалға келтіріп, біразын ұшырып өз алдына шаңырақ болып кетті. Өзбекстан көлемінде Нұхал мемлекеттік сыйлығын алуды аңсат емес. Қазіргі уақытта көплеген жасларымыз соң талабында менің осы мемлекеттік сыйлыққа 3 перзентімнің ерскені жүді қуаншылыман. Себебі барлығы өздерінің таңылған кәсібі бойынша, өздерінің жөнелісі бойынша осы мемлекеттік сыйлыққа лайық деп табылған екен. Әлбетте бұл сыйлықлар өз-өзінен берілген жоқ, себебі бұлардың артында көп минет тұрады. Не, ең бірінші 2007 жылы Жеңісбек баламыз осы Нұхал сыйлығына ұсынылғанда сәл онан алдын орта арнаулы оқу орындары арасында осындай таңдау болған еді Өзбекстан көлемінде. Сонда бірінші орынды алып Өзбекстан мемлекеттік консерваториясына емтихансыз қабылданған еді. Біз солардың қуанышыменен жүргенімізде Нұхал сыйлығына ұсынылды. Сол оқуға кіргеніне бір кесент етпесін деп біздер Нұхалға бармай ақ қойда жүрміз баламызға. Естікелер барлық айтады, адамдар Нұхалға жете алмай жүр, сіздер неге жібермеймін деп айтасыз деп. Сондай ойламаған жерде Нұхал мемлекеттік сыйлығын алуға мәссар болды. Хам баламыз тіккелей үлкен сахнаға Өзбекстанның Қақлар Достық сарайына бірінші мәртебе шықты, өзінің қосығын айтып.
Сол уақытта Жеңісбектің опера жүнерісінде айтқан бірінші қосығын естік. Болмаса жасырын еді, әмі уақытта ұстазы менен ол колледжде театр бөлімінде оқитығын еді. Актер болады деп өзі режиссерлыққа да таурақ қазығып, үйдегі барлық затты со колледждің сахнасына тасып, спектакльдерін көретігін едік. Атасының жолын қуған екен деп қуанып жүріп едік. Не? Өзі опера жүнерісі де барлық тарауды қамтитығын өнер, соның үшін да театр өнері бөлімінде оқығанда өзінің пайдасын тигізіп отыр тәзір уақытта. Сөйтіп Жеңісбектің алғанына қуанып жүрсек, 2010 жылы Жәнібекте мүлі жөнерісі бойынша, жыраушылық бойынша Нақал сыйлығын алуға мұясар болды. Бұл да көп қана ізденістерменен дастарларды ядылап, ұстазы Бақбергеннің етегіне асылып, ізінен қалмай таярланып, осы сыйлыққа мұясар етіп белгілеген екен, оған да қуандық. Бір шаңырақта екіні қал деп қуан жүрсек, Ақылбек баламыз да талапланып, опера жөнерісінде оқып, өзінің дауысының жақсы екенін ұстазлары айтып, тәрбиелады. Өзінің негізінде Ақылбек оркестр адам дейді ғой, сондай шертпейтұғын заты жоқ, барлық аспапларда ойнап біледі. Дутарда, домбырада оқыды 5 жыл, 7 жыл дауамында Наталья Ивановна Кличева деген ұстазында оқыды, партифена жөнерісі бойынша. Осы білімдердің барлығының қосындысы, дауысы да бар екен, Құдай тағала берген хауасы, соларды қосып, Жұмақал мемлекеттік сыйлығын алды. Ал сол жылы Жеңісбек ажағасындай Өзбекстан мемлекеттік консерваториясына оқуға қабылданды емтихансыз. Бұл әрбір ата-ана үшін үлкен бақыт деп ойлаймын. Себебі сондай талантты бағалап біліп, оларды емтихансыз оқуға қабыл ету бұл үлкен бір жетістік деп ойлаймын. Бұның артында үлкен минет тұрады әлбетте. Өзіңнің ерсіген табысларыңнан гөрі перзентлерің ерсіген табыслары екшесе үлкен мәртебе алып келетұғын мінекей біздер шаңырағымызбен көріп отырмыз. Халқымызға да рахмет, біздердің ұл қыздарымызды сұрайды, тап өздерінің перзентлерін де көреді де. Әр көргенде сондай мақтаныш етеміз, көшеде көргенде де. Мысалы жақында ғана біздер Қашқадарияның Шахрисабз қаласында бірінші халықаралық мақам фестиваліне қатынасып келдік. Ол жерде де Жеңісбектің анасы десе барлығы келіп сәлемдесіп, құрмет етіп жатыр, рахмет айтып жатыр. Бұның өзі бір үлкен бақыт деп ойлаймын әрбір ана үшін. Енді әрбір нәрсе қанына тартады дейді ғой, сол қаннан өткен болу керек. Жаңағы үлкен аталарымыз сондай ұлама болған болса, елдің халықтың аузында жүрген бір әфсана болса, осының барлығы халықтың берген бағасы шығар деп ойлаймын. Себебі халық өзі бағасын бере береді деген сөз бар ғой, сондай халықтың өзі айна. Әрбір инсанның мінез құлқын, оның істеп отырған іс әрекеттерін бақылап отырады. Биязовлар тек ата-анасының ғана емес, ұстазларының да мақтанышы. Олар да бұл талантларды шәкірттерін жанындай жақсы көреді, табысларына тілектес болып отырады. Енді ұстаз сұхбатында Ақылбек Жеңісбек пен Ақылбек туралы айтатын болсам, енді бұлардың менің класыма келіп оқығаны, оқуға түскені, келген уақытлары енді бұлар әмесі де со бір қосық айтаман деп келіп, со бірге оны таярлап, оқыған уақытларым, ол әрбір берген мұғалімнің, оқытушының берген тапсырмасын жүдә бір жақсы орынлап келетін еді. Әм қосық айтып атырған ақта, сол өзің түсіндірген, көрсеткен жол жобаңды жақсы өзіне қабыл етіп алатын еді. Оқушыда бір жақсы қасиет болу керек. Түсіндірген нәрсесін түсінбей қалып, қайттан өзі сұрап, ұстаз, мен мына жерін түсінбей атырман, мына нотаның, мына дауыстың қайтып айтылуын түсінбей атырман деп сұрайтын жері, бұл әрбір оқушының бір жақсы қасиет деп ойлаймын. Осы қасиеттер Жеңісбек пен Ақылбекте бар еді. Оларға көп мына дүние жүзіндегі опера айтатын мына қосушылар бар. Солардың мына записьлерін беріп, мына естіп көр. Бірақ осы бойынша қосықты ядылама, тек дауыстар нотаңа қарап отырып, қай жерде қандай болып алынады.
Мына сөз қандай болып айтылады? Мысалы, итальянша айтатын болса, итальянша әріптің өзінің айтылатын жолдары бар. Соларды немісше болса, немісше. Соларды көрсетіп жіберген уақытта ертеңде сол нәрсені істеп келетін еді. Бұлардың бір жақсы тәрбие алған жері бұлардың екі атасы. Ата-ие, Зейнел атамыз, ана Жұмабай атамыз міне. Соларам бұлардан тәсірі тиеді. Үлкен ауа. Үлкен ата болса үйде бұл балаларға жақсы бір өзінің үлкен аталық насихатларын береді. Солардың мысалға патияларын алып, солардың бір жақсы-жақсы ел халқының аузында қалған нақыллар бар өздеріміздің. Солардың бір насихат есабында бұларға түсіндіріп, соларды мен бірге сол үйде бірге жасағаннан кейін солардың аталарының үлкен бір тәсірі бар тәрбиесіне. Мені еш қапа қылмаған, осы уақытқа шейін. Мен оларға еш қапа қылмаған. Хаттегі телефон арқылы сөйлессем, менің даусымның қандай болып шығатынына қарап, сондай мінезімді ішіп алған болу керек. Менің сол түріме қарап, күйіліме қарап сөйлеседі. Мен ол Жеңісбек пен Ақылбектен еш уақыт күйілім қалып көрген жоқ. Себебі олар менің күйілімді қалдыратындай сөз сөйлеп көрген жоқ. Һәм уақытта хөрметімді, һәм ізетімді орнына қояды. Тез-тезден Нөксте болса, Ташкентте болса, телефон арқылы алау-халымды сұрап тұрады. Мұршид апасына звонит етіп тұрады. Олардың сол тәрбиелі, сол ұстазды сыйлап, хөрметлеп білгені бұл солардың қазіргі ерісіп жатқан табыстары шығар. Өздерінің ата-ананы хөрмет етуі. Сол бәрі солардың ел қалыпты, қалыпты, жас үлкенді ұстазды бір хүрмет ізетінің орнына сыйлап білуі солардың арқасында шығар деп ойлаймын. Солардың дуалары шығар деп ойлаймын. Только из Каракалпакии, Узбекистан. Ему 18 лет. Студент Нукусского колледжа искусства. Ой, кстати, между прочим, Димочка, помните 2009 год, когда здесь, в колонном зале, твой родной брат, старший, стал лауреатом первой премии? Жеңісбек Пиязов. Жеңісбек Пиязов! Қонақшыл еді. Сол үшін анам жұмыс істемеген, сол балаларға қарап отырғанда. Енді деп, өзің жасың мінгеннен кейін, көп нәрселерді көргеннен кейін ойланасаң, сол қарасам, сол анамыз біздерді тәрбиелағанда, соның өзі үлкен бір елге, өзіңнің еліңе бір көп қызмет еткен десем болады да, себебі сол балаларды сол дәрежеде тәрбиелеп, сен елің үшін қызмет ет. Қай жерде жүрсең де жақсы жүр деген бұл ананың ең балаларды ұслап отыру, со 9 баланы тәрбиелеп отыру бұл меніңше ең үлкен жұмыс деп ойлаймын.
Кейін не осы қазір мен жастар мүшелер театрында істеп отырмын 40 жылдан. 40 жыл болады аз біздің театрымызға. Мен қызым кішкене кезінде спектакль ойнап отқан кезімде ана кулистің қапталында тұрып мені Клара апарған кезде жылап жіберген кезі болды қызымның, не? Сол кезде шығып, жылама, бұл спектакль деп атқан кезде өзім есіме түстім. Себебі мен де тап сондай уақытта кулистің қапталында тұрып папамнан қалмайтын едім. Ізіне келетін едім осы театрға. Сөйтіп, қапталда папам рөл ойнап тұрса қарап тұратын едім. Бір кезде жол көрсетуші жұлдыз деген спектакль болды. Сонда папам сахнада өлетін жері бар. Мен ана қапталда тұрып бақырып жылағанмын. Папам өліп қалды деп, не? Сонда Бегебай ағалар жаңа институт тұрып келген кезлер, жылама папаң тірі, жылама, зорға қойдырды мен. Сөйтіп папамды әкеп көрсетіп, театрдың енді кішкенеміз қой, бірақ еш қасынан қалдырмайтын еді, осы театрға келетін еді. Енді ойланып қарасам, кеше жақында мен ақылығымда келіп, театрды көрсетіп, тыныш отыр десем, репетицияның кезінде тыныш отырып сөйлеме десем, ол да деп тыныш отырып қарап отыр да, енді сол кезде мен өзімнің балалық кезлерім есіме түсті. Папамның мені осы театрға әкелгені, бәлкім сол кішкентайымыздан әкеліп, біздер осы немен искусствоны жақсы көріп өскен шығармыз деп ойлаймын, ізін дауам етіп жатырмыз. Бүгінгі Пиязовлар шаңырағының атасы, апуайы музыка мұғалімі Бүркіт Пиязов, һәм анасы талантлы сазенде Інжігүл Сабурованың перзентлер тәрбиесіндегі табысты жолларын Жырау ұлы Жәнібек те мақтаныш етеді. Енді халқымызда дана гәп бар. Халық айтса да қалып айтпайды деп. Енді халықтың қызметінде жүргенде, халықтың арасында концерттерде жүрген уақытларда сол мені ұслау алатты. Сенің дейді, сондай хауазың, сілердің сондай жетіскенліктеріңіздің себебі дейді, сілердің анаңызда дейді. Өйткені анаңыздың қаны 75% болса, әкеңіздің қаны сілерді 25%. Біздердің сол анаңыздың қаны көбірек болып кеткен деп, халық сол әзілдесіп, әзілдің ішінде шынды араластырып айтады. Сол айтқандай, хақиқаттанам, бұл талант бізге жұққаны анамыздан һәм әкемізден. Енді сол біздер үйімізде екі атадан тәрбие алдық. Себебі бұл анамның інісі, ағасы болмағандықтан біздер үлкен дай атамызды үйімізге алып келгенбіз. Сол үшін екі атаның тәрбиесін алғаннан кейін енді дай атамыз өзі әртіс болмағанменен, бірақ жүді қатты әзілкеш жаңағы гәпілерді бөрт тұрып айтуда, жақсы әңгімелерді жақсы айтулары сол біздердің құлағымызға сынып, сол атаны еркелеп жүретін едік. Әм және өзіміздің атамыз Зинел Пиязов, бұл дауыс жағынан және біздерге үлкен рух беретін еді, дух беретін еді. Себебі Жеңісбек, сол бізде бала уақытымызда Жеңісбек бір Қазақстанға конкурсқа барды. Сол конкурсқа барған уақытта екінші орынды алып келді кішкентай уақытында. Сонда сөйтіп келіп, Жеңісбек балам, молодец, рахмет, зор, жақсы, құдай қаласа бұдан да зор боласаң деп өзінің патиясын берді. Сөйтіп менің қарап тұрмын, Жәнібек Берманкин, еге Жәнібек сен барғанда Қазақстанға бірінші орынды алып келетінің дейді. Інжігүл Сабурова һәм Бүркіт Пиязовлардың ақлықлары, Нұрлыбектің қызы Нұржамал, Жеңісбектің ұлы Мүсілімбектің өздеріңіз куәсі болған таланты көркем өнеріміз бен мәдениетіміздің жарқын келешегінен дерек беріп тұрғандай. Оларды тек Пиязовлар шаңырағы емес, қосық сүйер, кеулі нама таныған ел халық күтеді. Оларды келешек күтеді.
себебі олар әпсанауи шаңырақтың дауымшылары. Алпам стастан ярлап атқан уақытымда, сол хаяным жүклі болды. Сол уақытта өзімше ойлап қойдым, егер бала туылса, сол атын алпам деп қоямын деп. Алатадан сол жақсы ниет, жақсы тілектен сол ұл бала туылды, сөйтіп мен әкем өзім атын қояйын деп едім. Мен айттым, атымен туылды ол баба. Алпамыз Нөкіс емес, Нөкіс районындағы туу үйінде туылды. Едігенің мәканында, сонан кейін уақыт бұның едіге деп қоюымыз керек еді десе, Жәнібек айтты, ендігісін ақ қоярсыз да деді. Алпамыздан кейін және ұл бала туылғаннан кейін едіге деп қойдық. Енді едіге батырға арнап, едігедей батыр болсын деп ниет етіп қойдық. Едіге деп қойып отсақ, әкем айтады, онда батырлар көп қой, батырларын атын қоя бер, кейінгісін қобылан деп қоярсаң дейді. Арамыздағы әпсаналар болған Пиязовлар шаңырағына бүгін көпшілік әуес етеді. Хәтте енді шаңырақ көтеріп отырған жасылар олардың жолын бергей деп патиясын алуға асығады. Ақыры, перзенті өзінің әжайып таланты менен қалқына қызмет етіп, оның даңқын көклерге көтеруін қайсы адам қалемейді дейсіз. Арамыздағы әпсаналар көрсетуі арқалы сіздің нәзіріңізге ұсынған халқымыздың ақсақалы Қалибек Камаловқа, белгілі композитор Нажмадин Мұхамеддиновқа, әму бойының бүлбүлі Тамара Душумоваға, Өзбекстан қаһармандары Сәрсенбай Сейтназаровқа, Қайрадин Қожаниязовқа, жас болса да аты әпсанаға айланған Алишер Санетуллаевларға қандай хауес еткен болса, еліміздің мақтаншыларын тәрбиелап шығарып отырған бұл шаңырақтың өзі, Пиязов деген фамилияның өзі әлі қашан әпсанаға айланып үлгерді. Ләйім, халқымыз арасында бұндай бақытлы шаңырақлар көп болғай.